Assalamu alaikum. Эфирде хабар 24 арнасынан түскі жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Бюджетті тек бір жылға жоспарлау керек. Мұны парламент палаталарының бірлескен отырысында есеп комитетінің төрайымы ұсынды. Үш жылдық бюджеттің формалды күйде қалғаны белгілі. Оны қалыптастыру үшін көп уақыт қажет. Орындау барысында тек бірінші базалық жыл нақтыланып түзетіледі. Одан кейінгі жылдарда қарамаймыз да, деді Наталья Годунова. Әрі келесі кезеңге жоспарлау кезеңінде бұрын қолдау тапқан шығыстың бір бөлігі жаңа бюджеттен түсіп қалуы мүмкін екенін атап өтті. Салдарынан нысандар аяқталмайды. Сондықтан бюджетті бір жылға жоспарлау қайтарылуы мүмкін. Тағы бір жаңалық: бизнес пен инвесторлар қабылдаған міндеттемелердің орындалуына кепілдік берілмек. Годунова бір жылдық бюджеттің пайдасын атады. Үш жылдық жоспарға ресми түрде байланбай, нарықтық жағдайларға икемделу керек деді. Оның үстіне бір жылдықты игеру де жеңіл болмақ. Ұлттық қордан бюджетке алынатын қаражат мұнай секторынан түсетін қор кірістерінен аспау керек. Енді кепілдендірілген трансферт мөлшері кондиционерлік бюджет қағидаларына сай белгіленеді. Бұл өз кезегінде активтерді көбірек жинауға мүмкіндік береді. Парламентаралық отырыста премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жаумабаев осылай деді. Ал есеп комитетінің жетекшісі Наталья Годунова былтыр түсімдердің 4,3 триллион теңге болғанын қарамастан, ұлттық қордан 4,5 триллион теңге жұмсалғанын сынға алды. Ол қор қаражатын негізсіз пайдалану пандемияға дейін де байқалғанын айтады. Ал Ерұлан Жаумабаев алдыңғы жылмен салыстырғанда ұлттық қорға мұнай секторынан түскен тікелей салық түсімдері 1,8 есе өскенін мәлімдеді. Ақтөбеде элеватор шұңқырына құлап ауыр жарақат алған бала қайтыс болды. Бұған дейін ол 20 күнге жуық аурухананың жансақтау бөлімінде ес-түссіз жатқан еді. Естеріңізге сала кетсек, 9 жастағы оқушы облыс орталығындағы ескі ғимарат ауласында ойнап жүріп, терең шұңқырға құлаған ауыр жараланған бала бір тәулікке жуық уақыт өткеннен кейін ғана табылды. Дәрігерлер қолдан келген ем-домды жасағанымен жеткіншек тілге келмей көз жұмған. Түркістан облысы Шардара ауданында жол апатынан 4 адам қайтыс болды. Мына жерде бір маша аударылды, дәл қазір көз алдымызда. Айналып кетті ана жерге, байқаңдар жолдан. Жол көлік оқиғасы кеше Шардара мен Жетісай аудандарын байланыстыратын күре жолдың бойында болған. Ішінде 5 адам бар. BMW көлігі жол бойына шығып кетіп аударылған. Куәгерлер түсірген бейне жазбада жеңіл көліктің қатты жылдамдықпен келіп сайға түсіп кеткенін көруге болады. Өзге көлік жүргізушілері бірден тоқтап көмек беруге ұмтылғанымен көліктің сау тамтығы қалмаған. Жол апаты салдарынан 3 жолаушы мен жүргізуші сол жерде жан тәсілім етті. Қазір жол көлік оқиғасының себеп-салдары анықталып жатыр, сараптама тағайындалады. Шымкентте құс фабрикасының қоймасы өртенді. Қала іргесіндегі өндіріс орнында картон қораптарды сақтайтын орын жанып кетті. Аумағы шамамен 1700 шаршы метр болатын нысанның 5-тен 1 бөлігін қызыл жары шарпыды. Зардап шеккендер жоқ. Өрт 1 сағатта сөндірілді. Материалдық шығын мен өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Кәсіпорында 300 адам тұрақты жұмыс істейді. Фабрикадан күніне 350 мың дана жұмыртқа шығарылады. Өрттің басына бірінші келіп жеткен жеке құрамдар барлау жұмыстарын жүргізіп, Шымкент құс аумағында орналасқан дайын жұмыртқа өнімдерін сақтайтын қоймасында өрт орын алғаны анықталды. Өрттің орын алған көлемі 288 шаршы метрді құрады. Өзгеде ақпарат: Шығыс Қазақстан облысында адам көп баратын жағажайларда атты патруль бақылап жүр. Құтқарушылар мен полицейлер шомылуға рұқсат етілмеген көлікпен жетуге қиын су қоймаларында рейд жүргізіп жатыр. Айта кетейік, өңірде 2000-ға жуық су айдыны бар, соның 116-сына шомылуға тыйым салынған. Суға шомылу маусымының басынан бастап Шығыс Қазақстан облысының аумағында 6 адам судан қаза тапты, соның ішінде бір бала. Соған байланысты біз төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен атты патрульді қолданып, елден тыс демалатын жерлерде және суға тыйым салған жерлерде рейд өткіземіз. Бұрында атты патрульдерді көргенмін. Бұл өте дұрыс қадам. Қажетті дүние деп ойлаймын. Бәрі де адамдардың қауіпсіздігі үшін ғой. Жаз маусымында Алакөлге күніне 8 рет ұшақ қатынайтын болады. Нұрсұлтан, Үшарал, Алматы, Үшарал, Талдықорған, Үшарал, Алматы, Үшарал, Зайсан бағытындағы әуе рейстері шілде айының 10-нан бастап ұшады. Қазір әуежайдың ұшу қону алаңы жөнделген өтіп жатыр. Әуежай Боинг әуе кемелерінде қабылдай алатын болады. Осылайша Алакөлге күніне 500 адамның әуе жолдары арқылы келуіне мүмкіндік жасалып отыр. Осы ретте облыс билігі Алакөлдің инфрақұрылымын дамытуға айрықша басымдық беріліп отырғанын айтты.
Қостанайлык шарбалар асыл тұқымда мал басын көбейтуге ниетті. Олар шетелден жерсінуі қиын ірі қара алғанша жергілікті жерде төлдің популяциясын көбейтпек. Осы мақсатта белгиялық көк сиырдың ұрығын өсіруді жоспарлап отыр. Өңірдегі әріптесім Данияр Сұлтанұлы шарбалармен жүздесіп айтты. Елімізде теңдесі жоқ эмбриондарды трансплантациялау орталығы Жуков ауылы маңында салынады. Араға 2 ай салып бұл жерге Бельгиядан алғашқы эмбриондар жеткізілмек. Мына отырған ғимарат орнында заманауи лаборатория пайда болады. Демек елді мекенде асыл тұқымды мал басын көбейтуге арналған ғылыми жұмыстармен алысуға бар мүмкіндік қарастырылады. Әуелі бельгиялық көк сиырлар жерсіндіріледі. Содан кейін олардың ұрығы трансплантология орталығында өсіріледі. Ғылыми жұмыстың жемісін шамамен 2 жылдан кейін көруге болады. Бұл тұқымды өзімізде өсірсек экономикалық тұрғыда көп нәрсе ұтамыз. Мысалы, 2 жасар бұққаны Бельгиядан тасымалдауға 5000 евро жұмсалады, ал бір эмбрионның құны 400 евро. Бірақ олардың өміршеңдігі 50%-ке тең, яғни әрбір екінші ұрық өлі болады. Көк сиырлардың төлі 60 келіге дейін тартады. Олар тек кесір операциясымен, яғни қарынды жару әдісімен алынады. Бұның қыр-сырын меңгеру үшін жергілікті мамандар бельгиялық әріптестердің тәжірибесін негізге алады. Қазір нарықта мәрмәр еттен басқа премиум класты ет жоқ. Бұл олықтың орнын осы асыл тұқымда мал толтыруға тиіс. Оның еті жұмсақ, майлылығы небәрі 5%. Ал бельгиялық сиыр етінің өнімдері осы зауыт базасында шығарылады. Мұнда қазір шұжық пен жартылай фабрикаттың 160 түрі бар. Демек жақын арада қостанайлықтар үшін жоғары сұрыпты әрі диеталық ет қолжетімді болады. Бізде жаңа әрі қуатты өндіріс желісі бар болғанмен сапалы шикізат тапшы. Соңғы уақытта адамдардың талғамы өзгерді. Олар холестеринсіз нәрлі ет таңдайды. Қазір Бельгиядағы ірі қара малдың 1 миллионға жуығы осы асыл тұқымнан алынған. Оны өсіріп отырған 30 мыңдай шаруа қожалығы жоғарғы сұрыпты етті сатудан қыруар табыс тауып отыр. Эмбриондарды қостанайлық фермерлерге жеткізуге дайынбыз. Әрине, бұл ретте ветеринарлардың біліктілігі маңызды, себебі ғылыми тұрғыда кәсібилік қажет болады. Қостанай облысында асыл тұқымды мал басы 2010 жылдан бері көбейіп келеді. Қазір етті және сүтті бағыттағы ірі қара саны 70 мыңға жуықтаған. Данияр Сұлтанұлы, Ремик Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24. Қаржы пирамидасының жолы кесілді. Қарағандыда WhatsApp арқылы адамдарды алдап ақшаны қалтаға басып келген азаматша ұсталды. Қылмыстық схема бойынша жаңа қатысушыларға салым сомасының 70% көлемінде сыйақы төлеуге уәде беріп, 4 күннен 5 күнге дейінгі мерзімге азаматтардан инвестиция жинаған. Бұған қоса стандарт, VIP және премиум деген 3 позицияға адамдардан ақша тартады. Салымдар көлемі 150 мың теңгеден 10 миллион теңгеге дейін деп белгіленген. Күдікті кәсіпкерлік қызметпен айналыспаған қаражат мобильді банкинг арқылы қабыл танып келген. Аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Заң бұзған азаматша қаржылық пирамиданы құруына және ұйымдастыруына қатысты кінәсін толығымен мойындады. Қазіргі уақытта жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге мәліметтер жария етілмейді. Жаһаннан бірер ақпар: Германия канцлері Еуроодақ құрамына кіру тәртібін жеңілдетуді ұсынды. Ол үшін Брюссель шешім қабылдау механизмін жетілдіру керек дейді. Сонымен қатар одақ құрамына кіру үшін 20 жыл бұрын өтініш білдірген елдерге нақты ұсыныс жасау керек дегенді алға тартты. Естеріңізге салайық, өткен аптада Еурокомиссия Украина мен Молдоваға Еуроодақтың мүшесі болу үшін үміткер мәртебесін беру керек деген ұсыныс білдірді. Енді Брюссельде өтетін саммитте осы мәселелерге қатысты нақты шешім қабылдануы тиіс. Еуропаның бірқатар елінде күн күйіп тұр. Чехияда аптап ыстық шыдатпай барады. Онда ауа температурасы соңғы 3 жылда болмаған ең жоғарғы көрсеткішке жеткен. Қазір сынап бағанасы 39 градустан асты. Синоптиктердің болжамы бойынша ыстық күн райы әлі де жалғасады. Қазір аймаққа қуаңшылық қауіп төнді. Ал Германияда орман өрті ұшықты. Тілсіз жау 200 гектар алқапты тып-типыл еткен. Өрт сөндірушілер қызыл жалында ауыздықтай алмай әлек. Құтқарушылар апатқа жақын маңда орналасқан тұрғындарды эвакуациялай бастады. Өртті ауыздықтауға 500 адам тартылды. Жағдайды тұрақтандыру үшін бұл күш жеткіліксіз. Сондықтан қосымша көмек сұрауға мәжбүрміз. Округ маңында тағы бір ірі өрт ошағы тіркелді. Жаңбыр жауат деп үміттенеміз. Алайда метеорологтардың болжамы көңіл көншітпейді. Жел батысқа қарай бағыт алса жақсы болар еді.
İspanya'nın солтүстүгүндө де орман өртү аркып бермей тур. Куткаруучулар жүздөгөн адамды коопсуз жерге көчүрдү, өйткени өрт тургун үйлөргө жакындап калган. Кытай элинде жойкун торнадо куйран салды, куюн жагалаудагы элди мекендерди жайпап чыкты. Қазір құтқарушылар апат салдарын жоюға кірісті, әзірге зардап шеккендер жайлы ақпарат түскен жоқ. Ал Бангладеште алапат су тасқыны жергілікті халықты әуре сарсаңға салды. Қазір құтқарушылар халықты эвакуациялап жатыр, шамамен 90 мыңнан астам адам уақытша баспанаға көшірілді. Ел ақпараты, биылғы 5 айда Батыс Қазақстан облысының өнеркәсіп өндірісі 2,4%-ке артты. Облыс әкімінің сөзінше, жыл басынан бері қайта өңдеу саласында өсім 1,2%-ке жеткен. Аймақта жыл аяғына дейін 600 мың шаршы метр баспана салынбақ, 2 мыңнан аса отбасы баспанамен қамтылады. Биыл аймақта 8 мектептің құрылысы жүріп жатыр, 5-еуі осы жылы тапсырылуы тиіс. 600 шақырымнан астам жол жөнделеді. Орталық коммуникациялар қызметінде есеп берген облыс басшысы Ғали Есқалиев аймақта кейінгі уақытта көрші елдердегі ахуал төңірегінде ауыл шаруашылығы мен ішкі сауданың өсімі кенжелеп қалғанын да жасырмады. Есть небольшое снижение объема воловой продукции. Ет өндірісінің азаюына байланысты ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі бәсеңдеді. Сондай-ақ ішкі сауда-саттық көлемі төмендегені байқалады. Бұған Ресейден тауар импортына шектеу себеп. Жалпы биыл Батыс Қазақстан облысында жалпы сомасы 230 миллиард теңге болатын 21 жоба қолданысқа енгізіледі. Бұл 800 тұрақты жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Көк шалғын жайқалған көшемізді тас басып қалды. Шығыс Қазақстан облысындағы Миролюбовка ауылының тұрғындары тілшілерімізге осылай деп шағымданды. Айтуынша ауылға су құбырын тартқан мекеме көрінген жерге үшкір тас үйіп кеткен. Салдарынан адамның да малдың да жүруі қиындап берекесі қашқан. Жұрт енді қазылған шұңқырлар мен опырылған көпірлерді кім қалыпқа келтіреді деп алаңдап отыр. Юрий Гайворонский үйінің үргесіндегі таспен күнде алысады. Ары бері өткен адамның да малдың да мазасын алған үйінділер бітер емес. Дегенмен күнделікті жүрер жолды өз күшімен аршуға тырысып ақ жүр. Өрістен қайтқан мал осылай әрең өтеді. Тастарды енді ары бері лақтырып тазартып жатырмыз. Бірақ үлкен үйінділерді текстей алмаймыз ғой. Мына жақтың барлығы бұрын жап-жасыл болып жатушы еді. Қазір қараңыз, тас басып қалған. Енді көгал қайта шығу үшін көп уақыт керек. Сөзінің жаны бар ауылдың іші де сырты да жыралар мен үйілген үйінділерге толып қалған. Су құбырын тарту жұмысынан соң қазылған шұңқырлар дұрыс бітелмеген. Шағын көпірлерде опырылып жатыр. Жайылымнан қайтқан мал ауылға кіре алмай кешқұрым жұрттың есі шығады екен. Ал жауын шашында көшелері ми батпаққа айналып жағдай тіпті ушығады. Тас басып жатыр. Қанша не балалар жүре алмайды көктемде. Біздің балалар азақ батпаққа сүңгіп кеткен жоқ үйдің қасында. Одан мына жұңқырдар жапты қалай? Қанша топырақ бар? Сол топырақ пенгені. Орталықтандырылған ауыз су құбырын тартудың соңы осындай келеңсіздікке ұласарын білмедік дейді мұндағылар. Тіпті сол шаруадан соң арықтан келіп тұрған су да тартылып қалыпты. Енді бау-бақшаны суару әсіресе қарттар үшін қиямет қайым. Жалғызбасты Киуана Нина Асламова бүкіл несібемді бақшамнан алушы едім. Енді не өсер екен деп қынжылады. Как без огорода? Бау бақшасыз күнім қараң десем болады. Қазір көкөніс, жеміс жидектің бағасы удай. Шаруамның барлығын жұмысшы жалдап істетем. Өзімнің шамам жоқ. Бұрын осы арықтан су келетін еді. Енді ол да жоқ. Ауылдық округ әкімі болса, мердігер компанияның жұмысынан мін табар емес. Риза емес деген енді ол бір түрлі сұрақ болып тұр бұл жағдайда. Бұл жерде мен заказчик болсам, мен олардан приемка жасасам, онда басқа мәселе. Жоқ, сіздің ауылыңызға әкеп істеп тұр ғой. Е? Сіз басқарып отырған ауылдық округтің. Енді жұмыстарына қанағаттымыз енді. Сонымен әкім арықтың неліктен құрғап қалғанын да тас үйінділердің қашан текстелерін де жартып түсіндіре алмады. Біз тау қопарып, тас шарып, құбыр тартқан мердігер компания өкілдерімен жүздестік. Олар құрылыс өткен жылы қыс ішінде аяқталғандықтан соңы шала қалғанын мойындап тұр. 2021-дің декабр айында өткізген болатынбыз.
Соған байланысты қыс айында біз тегісті жұмыстарын жүргізе алған жоқпыз. Гарантиямыз бар. Алдыңғы аптада заказчик пен композ келген, ескертулер болды. Ұсақ-түйек солар бойынша жұмыс жасап жатыр. Мергел мекеме жобаға кірмесе де өз қаражатымыз есебінен біршама тұрғынға 300 метр су құбырын жеткізіп бердік. Енді тағы бірнеше үйге көмектесек деген жоспарымыз бар дейді. Ең бастысы, алдағы 2 апта мерзімде Миралюбовка ауылының ішін қалыпқа келтіреміз деген уәделерін берді. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын әлеуметтік желілердегі парақшаларымыздан, яғни YouTube каналымыз бен Instagram-нан көре аласыздар. Ал біздің сіздермен қоштасатын уақытымыз болды. Аман сау болыңыздар.